Өткен жылы арнайы сарапшылар мен Түркістан облысының экономикалық моделіне талдау жүргізілген болатын. Онда 2030 жылға дейін стратегиялық бастамаларды жүзеге асырудың жол картасы әзірленді. Даму жоспарында негізгі әлеуметтік экономикалық өзекті мәселелер анықталып, оны шешу жолдары мен даму басымдықтары айқындалды. Жол картасы 8 негізгі басым бағыттан тұрады. Осы жылдың 6 айында қысқа мерзімді экономикалық көрсеткіш 6,5%-ға өскен. Бірінші жарты жылдық қорытындысымен негізгі әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер толығымен орындалды. Ауыл шаруашылығы саласында өнім көлемі 217 миллиард теңгеге жетіп, өсім 107% деңгейінде қалыптасты. Биыл су үнемдеу технологияларын 22 мың гектар жерге енгізу көзделсе, жыл басынан бері 12,9 мың гектарға енгізілді. Негізгі көрсеткіштердің бәріне толығымен қол жеткізілді. Дегенмен мынау көлікті бізде кішкене мәселе болып жатқан. Ол бойынша мынау құбырмен тасымалдау бізде негізгі үлес. Және мына КТЖ арқылы жүк тасымалдау. Соның екеуі де кемеген, соған байланысты біздің көрсеткішіміз төмендеп кетті. Жол картасында индустриализацияны дамытуға назар аударылған. Өнеркәсіп өнімінің көлемі 6 айда 552 миллиард теңгеге жетіп, өсім 106% құрады. Бірқатар бағыттар бойынша жұмыстарды жандандыруға жеттеген өңір басшысы жауапты сала басшыларына туризмді дамыту және креативті индустрияны қалыптастыру, ауыл шаруашылығы мен өндіріс саласына жаңа жобалар енгізу бойынша нақты тапсырмалар жүктеді. Әрбір аудан қазірден есептеу керек. Жеңіл өнеркәсіп, ауыр өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы бар, өсім шаруашылығы бар. Негізгі бағыттар бойынша не істеймін, қалай көтерем? Бірінші бар резервті шығару. Бізден көлеңкелі экономикада жүргендер көп әлі. Екінші өзіміз жаңадан құрастыру. Сол екі бағытпен жұмыс істейміз. Облыс экономикасына 6 айда 421 миллиард теңге инвестиция тартылып, өткен жылдың тиісті кезеңмен салыстырғанда 37% артты. Оның ішінде 82% жеке инвестицияны құрайды. Экономиканың өсіміне серпін беретін 2,2 триллион теңгеге 145 инвестициялық жоба пулы қалыптасты. Жобалар толық іске қосылған жағдайда 17,7 мың жаңа жұмыс орны ашылмақ. Айгерім Дәулетбекқызы, Ербол Мақашев, жаңалықтар.